Жылой ауданы Құлсары қаласындағы металл өндіретін зауыт жұмысы қайта жанданды. Енді өндіріс орнының арқасында моно қаланың экономикасы әлде қайда дамиды. Нысан жұмысымен танысуға Атырау облысының әкімі Махамбет Досмухамбетов арнайы барды. Толығырақ әріптесім Қымбат Дайырғыз тарқатсын. Металл продукт жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Құлсары қаласының әлеуметтік экономикалық дамуына үлкен үлес қосып отырған өндіріс орындарының бірі. Арматура, швеллер, бұрыштама және тағы басқа металл бұйымдар дайындалатын комбинаттың қуаты екесе артқан. Қазір 57 мың тонна өнім өндіруге қауқарлы. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы қарсаңында жұмысы қарқын алған зауыт мамандарына өңір басшысы сәттілік тілеп мерекемен құттықтады. Құлсары моноқала дейміз ғой, соның экономикасын арттырттандыру мақсатында зауыт өзін сондай үлесін қосып серпін береді деген сенімдеміз. Енді осы ұжым жұмысшыларына, осы өндірістің басшыларына сәттілік тілейміз. Жоспарларыңыз бәрі ойдағыдай іске аса берсін. Ел экономикасын дамытуға қосатын үлесіңіз көп, сондықтан жұмыстарыңызға бәріне сәттілік деймін. Аумағы 4360 шаршы метр зауытта ұзындығы 6 метр салмағы 1070 килограмм болатын материал шығарылады. Тапсырысқа сай өнімнің пішінін өзгертуге мүмкіндік бар. Зауыттың ашылуы моно қаладағы жұмыссыздар санын азайтуға да өз септігін тигізді. Нысандағы процестің 89% автоматтандырылған құрылғы арқылы жүзеге асқанның өзінде мұнда 130-ға жуық жергілікті азамат қызмет етеді. Ал келер жылы мамандар санын 240-қа дейін жеткізу жоспарда бар. Болаттан жасалатын дайындамаларға әзірге ішкі нарықта сұраныс аз, сол себепті басым бөлігі Өзбекстанға экспортталады. Бізде қазір 3 заготовка деп айтады, енді темірдің құйылмасы квадраттық формада 110-да 110, 150-де 150, 200-де 200 құйылма формасы. Қазір таңда бізден оны сұраныс, Өзбекстан заводтары сұрап отыр. Ары қарай соны өндіріп материалдар шығару үшін өздеріне. Қазақстаннан заводтар сұраса, өндіріс орнын аралап шыққан облыс әкімі Махамбет Досмухамбетов іс-шараға қатысқан өңірдің мұнай-газ саласындағы ірі мұнай компания өкілдеріне металл қалдықтарын өзара келісімге отырып, зауытқа берудің жолын қарастыруды тапсырды. Қымбат Дайырғызы, Жарылғаш Шалғасов, Атырау телеарнасы, Жылой ауданынан.